армысыздар дақты көрермен, эфирде Ақмола аптасы сіздермен бірген мен Ауғанбек Манарбекұлы. Өңірдегі өзекті ақпарат жеті күннің жаңалығына тоқталамыз, алдымен аптаның ақпаратына аңдатпа. Танап басындағы тіршілік, өңірде көктемгі егіс науқаны басталды. Экологиялық ахуал, табиғатты ластап отырған өндіріс ошақтарына қандай шаралар қолданылады. Жазғы каникул, жазғы мектептерде қандай пәндер оқытылады, балалардың жазғы демалысы қалай ұйымдастырылмақ. Халықаралық отбасы күні, шаңырақты шайқалтпай ұстаудың сыры неде? Танап басындағы тіршілік қауырт. Биыл Ақмола облысы 4,9 миллион гектар аумаққа егін себеді. Бұл былтырғы жылдың егістік алқабынан 116 мың гектарға артық. Жаздық бидай алқабы 3,8 миллион гектарды қамтиды. Өсімдік шаруашылығында бидайдың үлесі 77,4%. Былтыр өңірдің аграрлық саласының жалпы өнім көлемі 670 миллиард теңгені құраған. Оның 468 миллиарды өсімдік шаруашылығының еншісінде. Үстіміздегі жылдың бірінші тоқсанында ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі 14%-ке артып, 51 миллиард теңгені құрады. Бұл республика өңірлері арасындағы ең жоғарғы көрсеткіш. Өткен жылы облыс дихандары жалпы республикалық астық көлемінің ширек бөлігін жиды. Ақмола дихандары 26 елге дәнді дақыл экспорттаған. Өңірде соңғы 5 жылда облыстың астық өндірісі 1,5 есе артқан. Биыл көктемгі егіс науқанына 70 мың тонна жанармай әзірленіп, дихандарға арзандатылған бағамен ұсынылды. Сондай-ақ облыстың ауыл шаруашылығы техникасын 4%-ке жаңғырту көзделген. Аймақта көктемгі егіс науқанына дайындық қызу. Өңірдегі бұл науқан мамыр айының ортасында басталады. Жергілікті диқандар осы жылы 4,9 миллион гектарға дән себуді жоспарлап отыр. Бүгінгі таңда көктемгі егіс науқанына техниканың дайындығы 98%-ден 100%-ға дейін құрайды. Ауыл шаруашылығы тауарын өндіруші тұқымды материалмен толық көлемде қамтамасыз етілген. Сондай-ақ ағымдағы жылы өңір диқандары дизель отынымен толық қамтамасыз етілді. Осы жылы егіс науқанын өткізу үшін 70 мың тонна арзандатылған дизель отыны бөлінді. Бүгінде барлық ауданда науқанға дайындық пысықталуда, қорғалжындық шаруаларда қызу жұмысқа кіріскен. Танап басына шығатын күн жақындаған сайын диқандар соқа сайманын сайлап, техникасын майлап, әзірленіп жатыр. Жалпы қорғалжын ауданында 38 серіктестік пен 55 шаруа қожалығы бар. Соның бірі елорда іргесіндегі осы жер 38 серіктестігі. Биыл серіктестік 9 мың гектар алқапқа дән себуді жоспарлап отыр. Дайындығымыз жаман емес. Енді біздің планымыз бойынша 9 мың гектар жер себеміз. Соның 900 гектары йон болады, 300 гектары арпа себіледі, қалған 7800 гектарға бидай дақылдар себіледі. Сол дайындығымыз жаман емес, енді ауа райын күтіп отырмыз. Сол ылғал жабамыз, осы 3-4 күнде жауға шығып қаламыз. Биылғы көктем егістікке бригада өз жұмысын жасап жатыр, ремонттар істеліп жатыр. Общий 8 единица техника қатысады егістікке. Оның ішінде 3 бүйлер комплекс, 2 жангир, 3 космисот. Саймандармен жабдықпен бәрісін обеспечен полностью кісі түгел. Аршалық диқандарда жең түре дайындыққа кірісіп кеткен. Аудан орталығындағы Балашов серіктестігі де көктемгі егіс науқанына дайындық үстінде. Олар өнім сапасын былтырғыдан жақсарту мақсатында биыл үш түрлі дән себуді көздейді. Подготовка мы практически на сегодняшний день уже заканчиваем. Біз көктемгі егіс науқанына толық дайынбыз. Біз тұқымды бірінші класқа дейін жеткізуді көздеудеміз. Әзірге үш түрлі тұқымды себуді жоспарлап отырмыз. Ол Астана, Любава және Шортандының тұқымын егеміз. Егіннің бітік шығуы дәл осы тұқымға байланысты. Өнім тек ауа райына байланысты емес, жұмыс қарқынына да байланысты. Бурабай ауданында көктемгі егіс науқанына дайындық қызу. Агроқұрылымдар тұқымдарды кептіріп, сұрыптаудан өткізіп жатыр. Диқандар техникалардың соңғы тетіктерін ретке келтіруде. Жыл бойғы еңбектердің нәсібін күзде көрсек деген үміт арқалап отыр. Журавлевка бір серіктестігі биыл 35 мың гектардан астам алқапқа дәнді дақыл сіңірмек. Пассивная площадь по этому году структура сложилась следующим образом. Оның 22 мың гектардан астамы дәнді дақыл, 11 мың гектар дайын бидай, осы шаумаққа арпа және 122 гектар жерге бұршақ егуді жоспарлап отырмыз. 12 мың гектардан астамына майлы дақылдар екпекшіміз.
Танап басына шығуға техника толығымен дайын. Қазіргі уақытта шамамыз келгенше оларды жаңартып жатырмыз. 12 алып кешен 24К700 және Омичка деген техникамыз бар. Көктемгі егіс науқанын өткізуге жанар жағармай жеткілікті. Еңбек ақымыз уақытылы төленеді. Ал санықтаулық диқандар биыл 325 мың гектарға дән сіңірмек. Оның басым бөлігі дәнді дақылдар. Техникаларын қамдап алған шаруалар 2 күнде жұмысты бастауда жоспарлап отыр. Из них зерновые и зернобобовые на площади. Дәнді дақылдар мен бұршақты дақылдар 304 мың гектарға себіледі. Майлы дақылдар 7600 гектар, мал азығы 11400 гектар, картоп және көкеніс 900 гектарды құрап отыр. Біздің диқандар жанар жағармайын толық қамтамасыз етілді, техникамызда дайын тұр. Пандемияға байланысты былтырғы науқан диқандарға оңай соқпағаны белгілі. Оның үстіне апталап жаңбыр жаумай, аптап ыстық жаңа көктеген егінді күйдіріп тастады. Десе де өнім көлемі жаман болмады. Жергілікті диқандар қамбаға 5,2 миллион тонна астық құйды. Шаруалар осы жолда бұл межені бағындыруды көздеп отыр. Абзал Азаматұлы, Азамат Бекмағанбетов, Берік Манап, Ақмола, апта. Еліміздің экологиялық ахуалы сала мамандарын алаңдатып отыр. Техногендік сипаттағы қоршаған ортаны ластау деректері жыл санап артып келеді. Табиғат қорғаушылар 2020 жылы Ақмола облысында 1593 қоқыс төгі орнын анықтаған. Өңірдегі 130 қоқыс полигонының 23-де ғана заңды рұқсат бар. 10 ауданда заң аясында рәсімделген. Тиісті талапқа сай қоқыс жинау орны жоқ. Мұның салдарынан әр жерде рұқсатсыз үйілген қалдықтар желмен ұшып айналаны ластауда. Оның үстіне Степногорск тәрізді алып өндіріс ошақтары шоғырланған өңірлерде қоршаған ортаны қорғау мәселесі ұшығып отыр. Сала мамандарының кәсіби пікірін Абзал Жұмабек сараптады. Ақмола облысында экология өзекті мәселе. Бұл табиғаттың тұрмыстық қоқыс пен ластануы, атмосфераның өнеркәсіптік кәсіпорындардан шығатын зиянды газдар мен орын алған түйткіл. Өңірдің экологиялық қауымдастығы дабыл қағып отыр. Экологиялық жағдай депутаттар мен қоғам белсенділерінің қызу талқылауында. Басты мәселе тұрмыстық қалдықтар полигонның жетіспеуі. Жер актісі бар 130 тұрмыстық қалдық сақтау орнының тек 23-де тиісті рұқсат құжат бар. Бұдан бөлек өңірде бейберекет қалыптасқан 1593 стихиялық қоқыс үйіндісі анықталған. Мұндай қоқыс тастайтын орындар санының көп болу себебі заңдастырылған полигондардың жоқтығынан. Сондай қоқысты жинау, сұрыптау және өңдеу инфрақұрылымының тапшы болуы салдарынан орын алып отыр. Айта кетейік, экологиялық реттеу комитетінің отырысында рұқсат етілмеген қоқыс орындарын жою мәселесі талқыланды. Жүргізілген жұмыстардың нәтижесі бойынша Ақмола облысы өткізілген іс-шаралар бойынша бірінші орында. Бүгінгі күні облыстағы 10 ауданда бірде-бір заңдастырылған полигон жоқ. Осы мәселені шешу үшін әрбір ауылдық округте қалдықтарды уақытша сақтау алаңдарын ұйымдастыру қажет. Қатты тұрмыстық қалдықтар полигондарын салу ұзақ мерзімді алғанмен қоймай қымбатқа түседі. Сондықтан бұл жағдайдан шығудың тиімді жолын іздеуіміз керек. Облыс орталығынан шыққан қоқыс бірнеше жылдан бері Краснояр ауылының жанындағы қатты тұрмыстық қалдықтар полигонына төгілуде. Полигонның аумағы шағын, бар болғаны 9 гектар. Сондықтан толып кетуіне байланысты жақын маңдағы елді мекендердің тұрғындарына қолайсыздық туғызуда. Қоқыс бүкіл аудан мен жайылымға таралып, үй жануарлары да ауырады. Қазір қоқыс полигоны 3 мамырда орын алған өрттен кейін әлі тұтанып жатыр. Көк түтін бүкіл ауылдық округ бойынша, соның ішінде Элита шағын ауданына да таралады. Бізге мұндай қолайсыз, демала алмаймыз, тіпті бұл жерде өмір сүру де қиын. Бізде зейнеткерлер көп, созылмалы аурулар бар адамдар үшін өте қиын. Бізде көптеген мал пышаққа ілігеді, өйткені мал жайылымда қоқыс жейді, сондықтан союға мәжбүр боламыз. Осындайда сұрақ туындайды, енді мұндай масқара үшін кім жауап береді? Ең бастысы, бұл өрттерді қоқыс полигонында сөндірудің тиімді шаралары неге қабылданбайды? Бізде демалуға демалуға, балаларды есігіне шығаруға, киімімізді жаюға ешқандай мүмкіндігіміз жоқ. Есік тереземіздің бәрі жабық. Қайда бармадық? Бәрінде бірақ жауап. 500 метр, 500 метр. 500 емес, меже 400 метр ғане бізден алыстықта ғане тұр. Сондықтан да біз осы ауыл жиналып, сіздерден, осы жоғарыда отырған басшыларымыздан көмек сұраймыз. Полигонды пайдаланумен айналысатын Экодам серіктестігінің өкілдері қоқыс полигонға шығарылмайды. Ал өрт болған жағдайда сақтық шаралар сақталады деп мәлімдеді. Қоқыс полигондағы мәселені шешудің жолы қандай? Бұл сауалды тиісті басқарма жетекшілеріне жолдадық. В этом году истек срок эксплуатации полигона
ТБО расположены вблизи поселка. Ағымдағы жылы Краснояр кентінің маңында орналасқан қатты тұрмысы қалдықтар полигонын пайдалану мерзімі аяқталды. Рұқсат беру құжаттарының жаңа мерзімі және жұмыс істеп тұрған полигонның жобалық қуаты есептелді. Жұмыс істеп тұрған полигонды одан әрі пайдалану туралы мәселе Көкшетау қаласы әкімдігінің бақылауында. Бүгінгі таңда бұл істі бір жақты қылу мәселесі қаралуда. Көкшетау қаласының қалдықтарды шығару үшін табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы Зеренді ауданының Қонысбай ауылдық округінде қоқыс сұрыптау пункті бар. Қатты тұрмысы қалдықтар жаңа полигонның салу жоспарын әзірледі. Қатты тұрмысты қалдықтардың жаңа полигонын салу мәселесі әлі шешілген жоқ. Сарапшылардың айтуынша жаңа полигонның құрылысы мен іске қосылуы кем дегенде 2 жылға созылуы мүмкін. 2020 жылы облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы облыстың 6 ауданында қоқыс сақтау орнын салу үшін 7 жоба бойынша техникалық экономикалық негіздеме әзірлеген еді. На сегодняшний день по данным проектам складывается следующая ситуация. Бүгінгі күні осы жобалар бойынша мынандай жағдай қалыптасуда. Ашалы және Бурабай, Зеренді аудандарында қатты тұрмысы қалдықтар полигонын салу жобасы мемлекеттік сараптамадан өтуде. Олар бір бөлігі 2-3 апта бұрын, өзгелері соңғы 45 күн ішінде тапсырылады. Ақкөл және Қорғалжын аудандарында жер телімдері рәсімделуде. Цернерат ауданындағы Қабанбай батыр ауылында және Софиевка ауылында алдын ала бекітілген аумақта қатты тұрмысты қалдықтар полигондарын салу үшін Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігімен келіссөз жүргізуге тура келеді. Сондықтан Цернерат ауданының әкімдігі жаңа жер телімін белгілеу бойынша жұмыс жүргізуде. Аймақтың экологиялық мәселесін шешудің тиімді жолдары бар ма? Егер бар болса, ол үшін не қажет? Осы сұрақтардың жауабын табу үшін біз бұл мәселемен бірнеше жыл айналысып келе жатқан сарапшылармен жолықтық. Нужно внедрять раздельный сбор мусора, то есть это баки. Қоқысты бөлек жинау әдісін енгізу қажет. Яғни бұл бөлек жинау цистерналары, заманауи сұрыптау жүйелері және қоқыс шығаратын машиналар. Мұндай жабдық облыстың барлық ауданында болуы керек. Әсіресе бұл Целиноград ауданына қажет. Мысалы, Қосшыға қала мәртебесі берілді. Экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі жанындағы өндірушінің кеңейтілген жауапкершілік операторы серіктестігінің кәсіпорны бар. Ол қоқысты бөлек жинау бойынша жұмыс істейді. Бұл нысан жақында Қосшыда қызмет атқара бастады. Сондай-ақ оператор Роб жекеменшік шаруашылық серіктестігі Ақкөл ауданында органикалық қалдықтарды қайта өңдейді. Мұнда құны 500 мың евро болатын құрылғы пайдаланылады. Қоқыс полигондарының мәселесін шешу үшін осындай кешендер барлық ауданда қолданылуы қажет. Сондай-ақ біз Қазақстанның қауіпті қалдықтары заманауи технологиялар бойынша өз бетінше кәдеге жаратуы туралы ойлануымыз керек. Аймақтың экологиялық жағдайына өнеркәсіптік қалдықтары да кері әсер етеді. Степногорск қаласы мен оған жақын маңдағы елді мекендерден зауыт қалдықтарына шағым көп. Әрі тау-кен өндіру және өнеркәсіптік нысандарға іргелес аумақтар қатаң экологиялық бақылауға алынған. Облыстық экология департаментінің мамандары атмосфераға зиян қалдықтардың таралуына үнемі зертханалық сынақтар жүргізеді. Өңірде қоршаған ортаның ластануын бақылайтын 8 автоматты станция орнатылған. Наблюдения ведутся круглосуточно. Бақылау тәулік бойы жүргізіледі. Деректер серверге көміртек оксиді, азот диоксиді және азот оксиді, күкірт диоксиді және қоршаған ортаны ластайтын басқа заттар бойынша көрсеткіштер әр 20 минут сайын келеді. Атмосфераның жоғары және экстремалды жоғары ластану жағдайлары тіркелген жоқ. Біздің түсірілім тобымыз Степногорск қаласы мен оған іргелес орналасқан елді мекендегі атмосфераның ластануы мен газдануын өлшеу зертханасының жұмысына куә болды. Зерттеу ГАНАК 4 прототипі көп компонентті газ анализаторының көмегімен жүргізіледі. Аппарат зиянды заттардың 30-ға тарта түрін анықтайды. Тексеру жүргізілді, зертханалық өлшемдер алынды. Оның нәтижесі бойынша атмосферадағы зиянды заттардың мөлшері шекті концентрациясынан асқан жоқ. Жергілікті атқарушы органдардың талабы бойынша елді мекендердің шекарасында зиянды заттар мен радиацияны тексердік. Бұл көрсеткіштер бойынша да рұқсат етілген нормадан асып кету дерегі анықталған жоқ. Бұған дейін Ақсу және Бестөбе кенттерінің тұрғындары ауадағы шаң мен газданудың арттыратын тау-кен кешендерінің жақын орналасуына наразылық білдірген. Солардың бірі Қазақ Алтын Технологу компаниясы нысан қызметін бір ай мерзімге тоқтатты. Кәсіпорын маңындағы шаңтозаң тұрғындардың наразылығын тудырды. Бұл мәселе соңғы 2 жыл бойы жалғасып келеді. Қазіргі уақытта тау-кен байыту фабрикасы өз қызметін тоқтатты. Кездесуде кәсіпорынның бас директоры тұрғындар келісім бергенге дейін зауыт жұмыс істемейтінін мәлімдеді.
Экологтардың зертханалық сынақтар атмосферадағы шаң, газ, және басқа да зиян заттардың көлемі шекті нормадан аспайтындығын көрсетті. Бізге Бестөбе кентіндегі экологиялық қауіп туралы дабыл түсті. Яғни Қазақ Алтын технологи кәсіпорнының жұмысынан шаң мен газ көлем артқан. Елді мекенге жел жағынан атмосфералық зерттеу жүргізілді. Екі рет сынама алынды. Ауаның ластануы белгіленген нормадан аспаған. Облыстық экологиялық департамент қоршаған ортаның ластануы қаупі жоғары өңірлерді айрықша бақылауда ұстайды. Ағымдағы жылы атмосфераның ластануын зерттеу бойынша бірқатар іс-шаралар жоспарлаған. Өңірдің көптеген экологиялық проблемалар, өндіріс шақтардағы технологияларды ауыстыру, өндіріс әдістерін жетілдіру арқылы шешіледі. Сонымен қатар, облыста инновациялық және экологиялық жобалар белсенді жүзеге асырылуда, бірақ олар аймақтың экологиялық қауіпсіздігін толық қамтамасыз ете алмайды. Абзал Жұма Аслан Абуталипов, Дархан Сағым, Азамат Бекмағамбетов, Ахмола, Апта. 2020-2021 оқу жылында Ақмола облысының мектептерінде 130 мыңға жуық оқушы білім алды. 556 мектептің 80% штаттық режимде, 20% қашықтан білім берді. Коронавирусқа қарсы сақтық шаралары себебінен мектеп оқушылары тиісті деңгейде игере алмаған тақырыптарды жаз айларында қайталап оқи алады. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің 5 мамырдағы нөмірі 203 бұйрығына сәйкес 19 маусымға дейін оқушыларға жазғы мектепте білімін шыңдау мүмкіндігі ұсынылады. Сонымен қатар білім беру мамандарының алдында оқушылардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыру міндеті тұр. Биылғы жаз оқушылар үшін қаншалықты қызықты өтеді? Гүлмира Жанатқызы анықтап қайтты. Елімізде министрліктің бұйрығына сәйкес мамырдың соңында жазғы мектептер жұмыс істейді. Бұл қашықтан оқу кезінде үлгерімі нашарлаған оқушыларға олқылықтың орнын толтыруға беріліп отырған мүмкіндік. Мұндай қосымша білім беру ерікті түрде ата-аналардың тиісті өтініші негізінде жүргізіледі. Нақтырақ айтсақ, оқу жылы аяқталғаннан кейін 26 мамыр 19 маусым аралығында оқушылар білімдерін толықтыру үшін жазғы мектептерде өз қалауларынша оқи алады. Биылғы оқу жылында өздеріңізге белгілі мына пандемияға байланысты бізде жалпы білім беретін 556 күндізгі мектептер облыс бойынша жұмыс атқарып келді. Соның ішінде 80% бұлар штаттық режимде жұмыс істеген мектептер, 20% жаңағы қашықтан оқыту форматында жұмыс істеген. Жазғы мектептердің білім бағдарламасы дәстүрлі түрде өтеді. Бір айырмашылық, үй тапсырмасы берілмейді. Айта кетейік, министрлік жазғы оқу барысында үлгерімі төмен оқушыларға ерекше назар аудару керектігіне басымдық беріпті. Әр сыныпта 20 оқушыдан артық болмайды. Барлық санитарлық нормалардың сақталуы бақыланады. Биылғы жылға жаңағы карантиндік режимге байланысты әртүрлі форматта оқыдық. Дәстүрлі түрде оқығандар бар, 1-5 сынып аралығында 9 бен 11 сынып дәстүрлі түрде форматта оқыды. Ал қалған сыныптар онлайн режимде оқыды. Осыған байланысты білім сапасындағы ақаулықтардың орнын толтыру мақсатында жазғы мектепті ұйымдастырып отырмыз. Әрине, бұл жазғы мектеп ата-аналардың өздерінің рұқсатымен, келісімімен балалардың барлық пәндер бойынша негізінен өткізеді, бірақ та балалар өздері таңдап алған, осы мысалға математикадан ақаулық бар деген болатын болса, немесе Қазақстан тарихынан, немесе белгілі бір пәндер бойынша қосымша білім алғысы келетін оқушыларға арналған жазғы мектеп. Әр баланың өзінің еркі, өзінің қалауы және ата-аналарының келісімімен. Әрбір пәннің мұғалімдері сол өздерінің пәні бойынша қосымша сабақ береді. Бұл жерде енді ата-аналар тарапынан әртүрлі пікірлері бар. Оқушылар жазда демалсын деген, кейбіреулері мысалға өздерінің жаңағы ата-аналар өздерінің қалауы бойынша, жоқ, менің балам мысалға математикадан жаңағы білімі кішкене төмендеп қалды, осы математика пәнінен немесе химия пәнінен қосымша білім алғысы келеді деген оқушыларға арнайы осындай қосымша сабақтар ұйымдастырылады. Электронды форматта білім алған оқушылар интернет желісі нашарлап сабаққа қатысу кезінде техникалық ақаулар орын алғанын айтады. Бағдарламадан қалып толық меңгере алмаған шәкірттердің бірі Руслан мен Аяулым қосымша сабаққа міндетті түрде қатысамыз деп ниеттеніп отыр. Жазғы мектеп бізге өте жақсы да қолайлы болды. Біз жазғы мектепке барамыз деген мені қатты қуантты. Біз 6-шы сыныпты қашықтықтан оқыдық. Сол себепті біз кейбір тақырыптарды түсіне алмай қалдық.
мен саны жазғы мектепте түсінеміз деп ойлаймын. Бізге қашықтықтан оқығанда кейбір проблемалар болды. Мысалы, біз зумға шыға алмай қалдық. Зумда мұғалімдердің дауыстары естілмейді, видеолары көрінбейді. Кейде жарық өшіп қалады, ал кейде интернет желісі баяу істейді. Сондықтан біз онлайн мектептегі тапсырмаларды орындау бізге қиын. Сол себепті жазғы мектеп ашылғанына қуаныштымыз. 9 ай көрмеген сыныптастарымызды сағындық, олармен көрісеміз. Көкшетау қалалық нөмір 1-ші мектеп гимназиясының ұстаздары да жазғы мектеп жұмысына дайын. Бүгінгі күні білім ошағында 2155 бала оқиды. Қосымша білім алуға 269 ата-анадан өтініш келіп түскен. Оқушыларға 29 ұстаз сабақ береді. Бұл мектептің негізгі мақсаты, мысалы, оқушыларға білім берудегі олқылықтың орнын толтыру үшін, және осы оқушылардың бос уақытын тиімді өткізу үшін жазғы мектептер ұйымдастырылып жатыр. Негізгі 1-ші мектеп гимназиясында бізде 26 мамырдан 19 маусымға дейін жазғы мектеп ұйымдастырылады. Бұл мектеп бізде тегін. Оқушылар өзінің, мысалы, дистанционды оқытуда, мысалы, интернеттің жеткісіз болғанына өзінің білімдерін тереңдетіп оқыту үшін қазіргі кезде өтініштер келіп жатыр. Бұл қазіргі жағдайда дистанционды оқыту болғандықтан бізге жазғы оқыту тиімді болып саналады. Сондықтан барлық мектеп оқушыларын біз жазғы оқытуға шақырамыз. Сынаққа толы болған оқу жылы аяқталуға жақын. Келесі кезектегі өзекті мәселе оқушылардың жазғы демалысы. Оқу жылының аяқталғанын асыға күткен ойын баласының жазғы демалысы қалай ұйымдастырылмақ? Әлбетте, ата-аналар тарапынан қойылатын бұл сұрақ орынды. Білім саласы мамандарының айтуынша, биылғы жылы балалардың жазғы демалысын өткізу 3 форматта жүргізілмек. Облыс бойынша бізде 20 қала сыртындағы лагерьлер жұмыс істейді. Жалпы біз биылғы жылы 3 модельді ұйымдастырдық жазғы демалыстың, оның барлығы санитарлық эпидемиологиялық жағдайға байланысты. Бірінші модель бұл қала сыртындағы балалар сауықтыру орталықтарына рұқсат берілген уақытта, яғни қала сыртындағы барлық лагерлер, мектеп жанындағы лагерлер және палаточный лагерлер дейміз, солардың барлығы жұмыс істеген уақытта қалай ұйымдастыруымыз керек. Екінші модель бұл қала сыртындағы балалар сауықтыру орталығына, яғни лагерларға рұқсат берілмеген уақытта қашықтықтан қалай ұйымдастырамыз. Үшінші моделі ол аралас форматта, яғни мектеп жанындағы лагерлармен онлайн түрдегі форманы ұйымдастыру бойынша. Бұл туралы енді біз қалалық аудандық білім бөлімдеріне өзіміздің ұсыныстарымызды бердік. Бұның барлығы біздің аймақтағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты болады. Сондықтан да қай форматта жұмыс істейміз, бұл жаңағы СЭС-тің рұқсатына байланысты. Және осыған орай біз үш форматтың үшеуіне де жұмыс істеуге бүгінгі күні дайынбыз. Жазғы демалысты неғұрлым қызықты өткізуді көздейтін Әулет мектептен тыс жұмыс орталығы балалар мен жасөспірімдердің шығармашылық қабілетін дамыту бағытында жұмыс істейді. Нақтырақ айтсақ, балалар өлкетану, сәндік қолданбалы өнер, көркем, эстетикалық, әлеуметтік, педагогикалық, тілдік және спорттық бағыттар бойынша жұмыс істейді. Былтыр орталық карантинге сәйкес балалармен байланысты үзбей қашықтан жұмыс істеді. Енді ағымдағы жылы эпидемиологиялық жағдай тұрақты болса, штаттық режимде жұмыс істеуге дайын. В этом году мы планируем охватить летний отдых детей по 6 направлениям. Биыл біз балалардың жазғы демалысын 6 бағыт бойынша ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Біріншісі ол пандемияға дейінгі дәстүрлі түрі, жаңа ұрпақ деп аталатын шатырлы лагерь. Бұл күндізгі лагерь. Көкшетау қаласының маңындағы экологиялық паркте орналасқан. Бұл маусым айына жоспарланып отыр. Шілде айында киіз үй лагерін ашуды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ өткен жылы рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша ұлы дала ұрпақтары деген атаумен өткен болатын. Онда біз балаларды Қазақ хандығының тарихына енгізуді жоспарлап отырмыз. Біз Ақмола облысының киелі жерлеріне саяхаттаймыз. Сондай-ақ бізде түрлі квесттер, эстафеталар өткізу жоспарда бар. Балалардың бос уақытын тиімді өткізгіміз келеді. Киелі жерлерді зерттеуге баулаймыз. Балалармен бірге тарихшылар, өлкетанушылар шығады.
Биылғы оқу жылында Ақмола облысының 556 мектебінде 130 мыңға жуық оқушы білім алды. Сала мамандарының айтуынша, қала сыртындағы лагерлерге 4 мыңнан аса баланы қатыстыру жоспарланған. Балдәурен республикалық орталығына 1800-ге жуық оқушы барады. Ал аз қамтылған отбасының балаларына Звездный балалар сауықтыру орталығына 150 тегін жолдама берілмек. Сондай-ақ мектеп жанында құрылған 248 аулада 30 мыңнан аса баланың жазғы демалысы ұйымдастырылмақ. Облыстың санитарлық бас дәрігерінің қаулысына сәйкес балалардың жазғы демалысы өтетін орындарда карантин шаралары қатаң түрде сақталуы шарт. Лагерге келетін әрбір оқушының қолында денсаулық құжатымен қатар ПТР-тест анықтамасы болуы керек. Лагер қызметкерлерімен бірге оқушылар бір күнде қабылданады, ал келесі ауысымға өтетін демалушылар екі күннен кейін, яғни дезинфекция жұмыстары толықтай атқарылғаннан кейін ғана қабылданатын болады. Гүлмира Манбаева, Азамат Бекмағамбетов, Жамбыл Балтаев, Дархан Мұжбаев, Апта. Мамырдың 12-сі халықаралық медбикелер күні. Бұл кәсіби мереке 19-шы ғасырда Майдан даласында жауынгерлер өміріне араша түскен ағылшын медицина қызметкері Флоренс Найтингейлдің туған күні құрметіне белгіленген. Халықаралық Қызыл Крест комитетінің ең жоғарғы наградасы Флоренс Найтингейл медалімен 2-ші дүниежүзілік соғыста кеңестер одағы бойынша небәрі 38 медбике марапатталыпты. Олардың ішінде 19 жасында от кешіп, Сұрапыл соғыста жаралы жауынгерлерге медициналық көмек көрсеткен қазақ қызы Разия Ысқақова да бар. Бейбіт заманда да мейірбикенің жауапкершілігі жеңілдеп, міндеті өзгерген емес. Адам өмірі үшін арпалыста дұрыс күтім көрсетудің маңызы ерек. Өңірдегі медбикелердің күнделікті тыныс-тіршілігімен Айсәуле Сезбек таныстырады. Флоренс Найтингейл әлемдегі ең мейірімді медбике ретінде тарихта алған ағылшын қызы. Өмірлік мақсатын науқастарды ауру мен өлімнен құтқару мен байланыстырған Флоренс 5 тіл білген. Білімді қыздың аристократ отбасы оның бұл салаға келуіне үзілді-кесілді қарсы болған. Өйткені 19-шы ғасырда медбикелік Англияда абыройлық қызмет саналмапты. Қоғамда бағаланбаған, жақындары қолдамаған мамандыққа 33 жасында келген Флоренс 1854 жылы Қырым соғысына аттанып, әскери госпитальда жаралы солдаттар демдейді. Соғыстан кейін ол нағыз ұлт батырына айналады. Өйткені соғыстан қайтқан солдаттар жарық ұстаған лейдидің күн түн демей асқа мейірімділікпен емшара жасағанын аңызға айналдырады. Кейін медбекелер мектебін ашып, әлемге ғылыми еңбектері кең тараған Флоренс Найтингейлдің құрметіне 1971 жылдан бастап, оның туған күні 12 мамырда медбекелердің халықаралық мерекесі тойланады. Бүгінгі таңда көппейінді облыстық ауруханада 651 медбике жұмыс істейді екен, оның 75%-ға жуығы жоғары санатты медбике. Әлемде медбикелер үшін ең құрметті атақ саналатын Флоренс Найтингейл атты медальға осы ұжымның 24 медбикесі ие болған екен. Психологияда тіпті Флоренс Найтингейл эффектісі деген ұғым бар қазір. Бұл дәрігер мен медбике науқасқа қараған сәтте бастан кешетін әрі өршелей түсетін ерекше сезім көрінеді. Ольга Гундарева осы сезім жетегінде 37 жыл еңбек етіп келеді. 1982 жылы облыстық ауруханада санитар болып бастаған ол артынша Көкшетау медицина училищесінен медбике мамандығын алып шығады. Ізденімпаздығынан әлі танбаған, бүгінде Ресейдің Оренбург мемлекеттік медицина университетінің 4-ші курсында жоғары академиялық білім алуда. Әрі соңғы 10 жыл бойы жас мамандарға тәлімгер болып, тәжірибесімен бөлісіп келеді. С этого времени я работала медицинской сестрой в эндокринологическом отделении. Потом работала процедурной сестрой и с 1994 года работаю старшей. Эндокринология бөлімінде кейін процедуралық кабинетте медбике болдым. Ал 1994 жылдан бері аға медбикемін. Менің барлық жұмыс өтілім осы аурухананың қабырғасында өтіп жатыр. Сөз емдейтте бекер айтпайды ғой. Медбикелер тек кәсіби міндеттерін атқарып қоймай, әрбір науқасқа мейіріммен қарап, жүрегіне жол табуы тиіс. Мен үшін науқастардың ең басты алғысы олардың аман сау болуы. Ауруханадан шыққан сәтте науқастың көзінен емші шараға көңіл толғанын көру басты мақсат. Айжан Жомарт медбикелік қызметін алдымен нейрохирургия бөлімінде бастапты. 9 жылдан бері қиналған науқастардың жанынан табылып, емдеу шаралары сәтті аяқталғанда бірге қуанып, бірде мұңайып келеді. Еңбегі бағаланып, жақында инсульт орталығының аға медбикесі болып тағайындалған. Думаю, работа медсестры, чтобы работать медсестрой, нужно все-таки призвание. Я как пришла в эту сферу.
Медбике болу үшін кәсіпке бейін болу керек меніңше. Өз басым бұл салаға анамның арқасында келдім. Анам да медбике. Кішкентайымнан ақ халат киіп, қуыршақтарды емде бойнадым. Кейін мамандық таңдағанда ойланбастан медицинаға келдім. Медбике мерімді жүрек есі болу керек. Бұл өте маңызды. Ауыр халдегі науқасының қиналғанын көргенде, оны қорғағын келеді. Сауығып кеткенше қамқор болғын келеді. Ал сауыққан жанның алғысын есту еңбегімнің ақталғаны деп білем. Бүгінде Ақмола өңірінде 15 мыңға жуық медицина маманы бар, оның 7 мыңы мейірбеке. Биыл мейірбан жандардың кәсіби мерекесі қарсаңында 2 мың медбекенің басын қосқан облыстық форум өтті. Сегодня действительно нашим медицинским сестрам. Бүгінгі таңда медбекелерге жалпы медицина саласының мамандарына бар жағдайды жасау керек, өйткені оның жұмысы адам өмірін сақтаумен байланысты. Материалдық, әлеуметтік жағынан көмектесуді қолға алу керек. Мемлекет енді көңіл бөліп жатыр. Дегенмен әлі де болса халаттылардың айлығын көтеруді қарастыру қажет. Адам жаны бәрінен қымбат, әлемді жайлаған індет жалпы медицина мамандарының бағасын көпке тағы бір мәрте көрсетті. Былтыр қарашада Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің бұйрығымен медицина қызметкерлерінің еңбекақысы 30%-ке артты. Труд медсестры – это очень тяжелый труд. Мейірбекенің жұмысы өте ауыр, әсіресе дерттен деген тұста тіпті қиын болды. Соған қарамастан біздің мамандар қызметін тиісті деңгейде атқарды. Ұжым бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, шешуші сәттерде бір-бірімізге қолдау көрсеттік. Мейірбеке Гиппократ антын былай қойғанда науқас үшін жан ұшырып тұратын ерекше маман. Біз сұхбаттасқан медбекелердің айтуынша бұл мамандықтан бұрын жүрек қалауы. Айсәуле Сезбек, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Ақмола. Осы аптадағы айтулы мерекенің бірі отбасы күні. 1993 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы 15 мамырды халықаралық отбасы күні деп бекітті. Мұндағы мақсат қоғамның назарын отбасына аудару қажеттігінен туындаған. Отан отбасынан басталады деп жатамыз. Жанұяның жылуы әр азаматтың табысты еңбегіне, баянды ғұмырына кепіл болмақ. Отбасының бақытына бастау болатын құндылықтар қандай? Жансұлу Жиенқұл жіліктейді. 1993 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының шешімімен 15 мамыр халықаралық отбасы күні деп бекітілді. Ал 1994 жылы отбасы күні алғаш рет аталып өтілді. Бұл күнді белгілеудің себебі түрлі мемлекеттерде қоғамның назарын отбасына аудару қажеттігінен туындаған екен. Отбасы сүйіспеншіліктің, құрмет пен ынтымақтастықтың ошағы, яғни кез келген зиялы қоғамның бастауы. Отбасының аман саулығы әрбір елдің дамуы мен келешегінің өлшемі. Көкшетаудағы ең сыйлы жанұялардың бірі Амангелді Сәрсекеев пен Ғали Алдабергенованың отбасы. Олар 7 баланы тәрбиелеп отырған атана. Мы познакомились, интересно очень. Біздің алғаш рет кездесуіміз өте қызық болды. Ғалия басында менен қашып жүрді. Ол кезде шыдамдылық туралы бір шығарма оқып жүредім. Содан шыдап, 2 сағаттап күткен кездерім болды. Бұл кісі тіпті кездесу екенінде кейде ұмытып кететін, бірақ мен алған бетімнен қайтпадым. Адам егер біреуді шүбәсі жақсы көрсе, сезімін білдіріп, мүмкіндіктен айырылып қалмау керек деп ойлаймын. Осылайша күз мезгілінде тойымыз болды. Жаңбыр жауып, жел соғып тұратын еді, бірақ дәл той күні ауа райы күрт жылып кетті. Отбасым менің барым, ол біздің болашағымыз. Тұлғаның мінезі қалыптасады, одан әрі моральдық тұрғыдан тұрақты адам тәрбиеленеді. Алғаш отбасы құрғанда әрине оңай болған жоқ. Үйлену оңай, үй болу қиын дейді ғой. Біз екі жақты саналы келісімге келе отырып, бір-біріміздің мінезімізді көтере білдік. Қазір 7 баланы өсіріп отырмыз. Олардың тәрбиесіне, жүріс-тұрысына бірдей жауаптымыз. Олардың тәртібін әкесі, қыздарды мен қадағалап отырамын. Үйленер алдында екеумізде мынадай түсінік болды. Жақсы өмір сүрейік, жаман өмір сүрейік, бірақ бірге болайық деп келістік. Бірақ бізде ажырасу туралы ой ешқашан болған емес. Мына үлгілі отбасының жүргізіп отырған жеке кәсібі бар. Пандемия кезінде Амантаевтың ұлдары отбасылық бизнеске қол ұшын берген. Болашақта ұлы Ілияс мейрамхана желісін құрғысы келеді, ал әмір клинингтік компания ашуды армандайды. Жасым 17-те, былтыр Ақтауға оқуға түстім. Қазір ата-анамның жанындамын. Ата-анама, бауырларыма көмектесіп жүрмін. Інім мен қарындасымның сабағына да қарап отырам. Бұл менің ағалық міндетім. 9 сыныпта оқимын. Үйді тазалап, бала қарасамын. Анам көбіне жұмыста болады. Үйге қарап, қадағалап отыру біздің міндетім. Ақмола облысында мерейлі мерекеге орай Көкшетаудағы неке сарайында ұлттық құндылықтарды насихаттап, адамгершілік қағидаларын ұстанған үлгілі отбасыларды марапаттау рәсімі өтті. Отбасы табиғат сыйлаған кереметтердің бірі. Баршаңызды осы мерейлі мерекемен шын жүректен құттықтаймын.
Құдабаевтар жанұясы бүгінгі жиынның құрметті қонақтары. Әулет 348 жылдан бері мұғалімдік қызмет атқарып келеді. Мұндай дәреже, мұндай неге жеткеніміз, біздің әкеміз мен шешеміздің берген тәрбиесі, берген бағыты деп ойлаймын. Әкеміз мен шешеміздің үлкен жұмыстары, ол кісілер ұстаздық жұмыс өмір бойы істелген, сол ұстаздық мамандықтарына, міне, балаларына бізге, келіндеріне, қыздарына, немерелеріне, шөберелеріне беріп жатыр. Менде осы Құдабаевтар әулетіне келін болып түскелі, сондай әкемізді көрген жоқ, біз шешемізді көрдік. Өте биязы, өте әдемі, өте сондай еңбегі, тек қана бізді адалдық жолға тәрбиелеп өсірді мінеке. Сондықтан да сол кісілердің еңбегін біз жалғастырып жатырмыз. Келіндері бар, немерелері бар, арғарай осылай ұрпақтарымыз аман болсын. Бұл күнді тойлау отбасының қазіргі жағдайы мен оның қоғам өміріндегі және өскелең ұрпақ тәрбиесіне маңыз беріледі деп атап өтті ұйымдастырушылар. Отбасы күнінің мән маңызын насихаттау мұнымен тоқтаған жоқ. Жарасымы көпке үлгі болған жанұяларды мереке қарсаңында Көкшетау қаласы әкімдігі де құттықтады. Болатбек және Гүлназ Жамшитовтардың биыл отау құрғанына 40 жыл. Олар 3 баланың қос қанаты, 6 немересінің сүйікті ата-әжесі. Ата-аналық парызын орындап, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған. Балалары бүгінде бір саланың адал қызметкері. Жұмыста жауапты әрі талапшыл маман болуды Жамшитовтар балаларының құлағына құйып өсірген. Гүлназ Жамшитова 38 жылдық ұстаздық еңбек етсе, Болатбек Жамшитов энергетика саласының маманы. Олар отбасы болудың құпиясы сыйластық пен берекеде екенін айтады. Қиындықтарға қарамай, неке басымыз бүтін ауырдан аман болып, осы отбасылары әрқайсының отбасына жақсылық болса екен деп ойлаймыз. Берекесі енді бір-біріміздің сыйластық дейді ғой, бір-бірінде отбасында ең бірінші береке келеді, қайдан келеді. Келегенде екі адам бір-бірімен ақылдасып, ортаға сап, ақыл кеңесімен, оймен шығарып, солай отбасы солай содан құрылады ғой. Айтады ғой қазақ, үйленің оңай, үй болу қиын деп. Сондықтан әрдайым осы жолдасымды тыңдап, жолдасымның айтқанымен жүрген адаммын. Әйел адамдарға соны тілеймін, жолдасты тыңдау керек негізі. Сол енді қандай жағдай болса да бірге ақылдасып істеп, жан ұясында, жолдасымның жан ұясында болсын, менің жан ұямда болсын, екеміз ата-аналарымызға көмектесіп, іні сіңлілерімізге, қарындастарына көмектесіп сол жүрген адамдармыз. Осындай шаңырағы биік жастарға үлгі болатын отбасыларды дәріптеу біздің басты міндетіміз дейді Көкшетау қаласы әкімінің орынбасары Уақыт Бейсенбаев. Баланың тәрбиесі ол отбасынан басталады. Алғашқы қадамы, алғашқы сөзі, ата-анасынан, ата-анасының қарым-қатынасынан тәрбиені, білімді барлығын алғашқы ол отбасынан алады. Сондықтан әрине біз отбасын әр уақытта биік санап, биік құрметтеп, бағалап, марапаттап отыруға ол міндет. Алайда шаңырағы ортасына түсіп жатқан жанұяларда бар. Ажырасудан ТМД елдері арасында алғашқы ондықтамыз. Тіпті отбасылық өмірдің ұйытқысы саналатын ауылдарда ажырасу көрсеткіші 17%-ке артқан. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, бір ғана Көкшетау қаласында былтыр 3920 ажырасуға өтініш берген, жыл басынан бері 86 жұп айырылысқан. Қазір уақытта отбасылық қатынастардағы жағдай өте қиын. Бұл негізінен жаңадан отбасы құрғандарға қатысты. Бұл алдымен олардың қиындықтан қашып, некеге тұра салуынан болып тұр. Яғни алдағы уақытқа нақты жоспарсыз жауапкершілік дегенді білмеуінен болады. Сондықтан да Қазақстанда некенің 40%-ы ажырасумен аяқталады. Мысалы, біздің қоғамда ата-ана қысымына ұшыраған жастар үйленеді. Ең маңызды психологтардың жиі беретін кеңесі мынадай. Алдымен ішкі даусыңызды тыңдау керек. Некеге тұрар алдында бірінші өзіңіз дайын болуыңыз керек. Түптеп келгенде бұл маңызды дүние ғой. Карантин кезінде біршама қиындықтар болды. Мәселені шешу шынымен сындарлы болу керек. Ең бастысы бір-бірінің өміріне қызығушылық таныту маңызды.
Қазір әлемнің Ақыш, Канада, Қытай, Сингапур сияқты бірқатар елдерінде ажасу дерегі азайып, отбасы құруға құлықтылар көбейген. Қорыт айтқанда, отбасы берекесі ұлт тәрбиесіне негізделуі тиіс. Ұрпақ санасына үлкенге құрмет, кішіге ізет ұғымдарын, адамгершілік сезімдерін ұялату қажет. Бізге тәрбие беріп, бүгінгі күнге дейін жеткізген ата-анамызды, ата-әжелерімізді құрметтеп, алақанға салып, жан жылуымызды сыйлау парызымыз. Халықаралық отбасы күні осы құндылықтарды ой елегінен өткізуге мүмкіндік береді. Жансұлу Жен Құл, Медет Қайыркенов, Танер Ғаббас, Ақмолапта. Аптаға арқау болған ақпарат осындай. Жаңа апта жағымды жаңалықтарға толы болғай. Сіздермен болған мен Ауғанбек Манарбекұлы. Эфирде келесі жүздескенше.